Рэкетирде Руслан бетіне басады, білесің бе, біреудің бетіне. Үтік басқандағы типтер. Марлы беріңдерші, марлымен басайық мына. Киімді күйдіріп қазір жабысып быт-шыт болып қалады. Братан, киімді керісінше аударып бассай күйдіресің ғой. Күймейді ол. Қымбат үтік қой просто. Мынаны теріс аударсаң, марлысыз басуға болады мынаны. Жабыспайды да. Брат, баспашы, мен баса алмаймын просто. Мынаған сағыз жабысып қалған. Бір қағаз бере салыңдаршы, мына сағызды алып тастайық. Өзіміз үтік баса бермей, бір қатын алып алу керек. Қатын алу осы үтік басқанда ойыма түседі вообще. Мана. Мына қыры көбейіп кетті ғой, не істейміз мынаны? Басқа шалбар кие саламын ба? Мынаны да үтік баса салшы, мына спортивкеге де баса салшы, қырмызы жоқ қой. Болды ма? Мама, мама, енді күнде күнде көз шығады, үсің оңнан реттеледі, үсің оңала. Сенің өз ойы жоқ досың. Брат, мен магазинге сэндвич алуға баратын, саған қандайын алайын? Өзіңе қандайын аласың, маған да сондай аласың. Брат, ертең боссың ба? А че? Базарға қайтайық та, сенің вкусың жақсы ғой просто. Киінуге ма? Давай, давай. Брат, алған аяқ киімің мынау ма? Үлкен сияқты ғой саған. Просто базардағы тәте айтты, ертең жүн носкимен келесің ғой деді. Брат, қазіргі қызыңмен қалай таныстың? Просто мамаға ұнайды ғой бұл. Родной, сен шай сүтсіз ішесің ба? Иә, сүтсіз. Или сүт бар, сүт құйып берейін ба? Сүтпен болмаса. Болды. Брат, 7 жыл медицина оқуға қалай батылың бар жүр? Просто папа ғой әулеттен бір медик шықсын деді да. Негізі өзім әнші болғым деген. Жүрсек, родной, балдармен FIFA ойнап келейік. Мен ойнай алмаймын ғой. Қарап отырасың ба? Давай. Қалайсың, брат? Қалайсың, брат? Амансың ба? Көріспеген қанша болды? Соны айтамын. Че там, не істеп жатсыңдар? Сол біз жүрген, аман есен. Бізде сол қалада хабарласып неғып тұрыпты, номер жазып алсай мен. Номерін ба? Иә, жазып алайын. Бля, номерін айтқан кезде қалай сохранить етемін? Аты кім еді бұның? 61 01 ғой. Кәс, кәс. Медет КВНчик деп сохранить етіп. Иә, Медет КВНчик деп сохранить етіп қойма? Все, все болды. Жазып алдың ба? Иә, жазып алдым. Менікін де жазып алсай сен онда. Иә, иә. Бля, аты кім еді бұның, Бә, Ердәулет. Манас ату дей салсай. Иә, иә, Манас. Все, жақсы, бро, жолығыңызға. Иә, хабарлас. Медет, бля. Шәтерен, мал. Балалар, сабақ өтеміз. Қойды да біліп көрейік та. Саған 2 өліп бара жатсаң, сабақ айтшы, тұр. Тұршы. Ишак. Мектептегі Мәнсе апай. Формың қайда сенің? Ұмытып кеттім апай. Басыңды ұмытып кетпейсің ба? Басыңды. Ош. Мәнсе апай, байға тимеген. Оны байамайды негізі. Жігітте жоқ болған. Жігітім бар менің. Менің жігітім бар. Мен екеуін ақ көре түсіндің ба? Сен охранниксің, қоса бір. Кер. Кешіп қалдым. Құрбан бұрышқа. Кешіге беріп бетің бұрыш болып қалатын болды ғой, сүмірек. 1786 жылдары Кеңес одағы балалар. Сен басыңды жусай. Ертең комиссия келген кезде мыңқ етіп тұратын болсаңдар бар ғой, мыңқылдатамын. 16-ны қанша болады? Қанша болады балалар? Білмейміз апай. Калькуляторға саласаңдаршы. Мінекей, бұзақылар тиісіп жатыр. Түрлеріне қарасам 2004-2005 жылғы жігіттер сияқты. Біреуінің барсеткісінде пистолет бар сияқты, бірақ оның ішінде жоқ. Ол мені психологически сындырғысы келіп отыр. Телефоныңды берші, сөйлесіп жіберейік. Мен сенің өтірігіңе сенбеймін. Оған типа телефонды беріп жатамын да, қолынан ұстап, жағынан ұрып саламын. Біреуі талды, екіншісі қалды. Менің оң қапталымнан секундына 90 килограммдық жойқын соққы, егер де мен жағыма тисе, менің талып қалатыным сөзсіз. Тони Фергюсонның удары есіме түсті. Менің шынтағым оның қара құсына тиіп, оны өшірді. Екеуінің шаруасы бітті. Енді ең соңғы жемтік қалды. Мен оның... Тоқтай тұр, оның барсеткісінде шынымен де пистолет болыпты. Мен жаймен оған телефонды беремін де, пистолетінен деп сүйіп, кешірім сұрап, жаймен артқа бұрылып, көтімді қысып, үйіме қайтамын. Сенің жынды інің. Інің өсіп қалыпты ғой. Өседі. Кәне, әпші бер. Ей, ей, сыртынан берсей. Тықпашы. Ей, молодец. Әпші сұрамаса. Үлкейді ма, насай берген. Ей, мал. Гольф двойкама алып алсам деп тұрмын енді, бір жаяу жүрген жақсы ғой енді. Ол сатылмайды, уайымдама. Періште ғой, кішкентай, сүт қой әлі. Сүтің ашайын деп тұр ана, е? Айдана дейді. Бала ғой, ойнап жатқан. Жан екен, мақ. Ей, ойнағансам ішіп пысып, кішкентай бала ғой, не аласың? Е, сонымен, жарайды. Енді квартира. Білмеймін, көр енді, әлі жететін болып тұр ғой саған. Е, 2-3 теңге беремін, черт деп айт. Не хабар, черт. 5 теңге беремін, Асқар черт деп айт. Жама, 2-3 теңге жетеді, сен чертсің. Черт. Wanna